Елордада Астана самалы үрмелі аспаптар оркестрлерінің фестивалі өтіп жатыр. Бұл шара Астанада осымен 7-ші мәрте ұйымдастырылды. Байқаудың жылма-жыл көрермені де көбейіп, елдің қошеметінен бөленуде. Ал дәл қазір әріптесім Дариға Ташеновада орталық алаңнан тікелей эфир арқылы хабарласпақ. Дариға, кеш жарық. Рахмет, Эльвира. Елорда күніне арналған үрмелі аспаптар оркестрлері фестивалі өте қызу өтіп жатыр. Биыл бұл сахнада қала әкімдігінің мемлекеттік академиялық филармониясы, ұлттық ұлан ұжымы мен Шығыс Қазақстан облыстық филармониясы, сондай-ақ ресейлік әртістер де өз өнерін көрсетіп жатыр. Ал шараның арнайы шақырылған қонағы 1979 жылы құрылған Сторичи Сбенитори дель Контрадо де Кори фольклорлық тобы болды. Олар қайта өрлеу дәуірінің киімдерін киіп керне мен барабанда ойнады. Фестивальге келушілер бұл керемет көрініс болғанын айтып жатыр. Ал дәл қазір менің жанымда осы музыкалық байқауды ұйымдастырған автор деп айтсақ болады, Абдрахман Сәткен Сейітқалиұлы тұр. Сәкен Сейітқалиұлы, осы фестивальдің ерекшелік жайлы айтып кетсеңіз. Бұл фестиваль уже біздің Астанада 7 рет өтіп отыр. 7 рет өткеннің өзінде уже көп мемлекеттер қатысқан. Жалғы біздің Қазақстан үрмелі оркестрлеріміз бүкіл Ресейден, Тывадан, Италиядан, Турциядан көп келіп жатыр. Ол біздің көрермендерімізге жаңа орысша айтқан произведение, жаңа шетелдің композиторларын тыңдайды. Жалғыз концерт болмайды. Үш күн ішінде бұл фестиваль көп нәрсе көрсетеді. Бүгін ашу болса, ертең осы сағат 11-де осы алаңда класс концерт деген болады. Ол жақта келген қонақтар жалғыз концерт көрсетпейді. Олар мына алаңда билейді музыкамен, сопровождениемен. Италиядан келген ансамбль, оркестр, олар флагтармен, жалаумен рисункалар жасады. Сондай көп. Сосын Байтеректің бойында традиционный бенд-марафон деген, ол бір 2 сағаттың ішінде 30 минуттан каждый коллектив несін өнерлерін көрсетті. И алтысында осы фестивальдің жабылу бұл парад оркестров дейді. На проспект республикадан бастап Министерство обороны музейінен бастап жастар сарайына дейін 6 коллективіміз проспект республикамен парад жасады. Оның ішінде музыка ойнап, тоқтап, билеп, шоу дейді қазір современ. Сонда үлкен представление жасайды. Бағдарламаңыз өте қызықты екен. Сізге осы фестивальді ұйымдастырып, қала қонақтары мен тұрғындарына осында керемет сый жасағандарыңыз үшін үлкен алғыс білдіреміз. Жаңа Сәкен Сейітқалиұлы айтып кеткенде, бағдарлама өте қызықты болмақ. Ертеңнен бастап таңғы 11-ден бастап пластик концертке келуге болады. Ал Байтерек монументінің жанында сондай-ақ жастар сарайының маңында гала концерт, яғни қорытынды концерт өтеді. Өте қызық болады. Барлық көрермендерімізді осы керемет шарадан қапы қалмай қатысуға шақырамыз. Ал әзірге менің қолымдағы бар ақпарат осы. Эльвира, сөз тізгіні өзіңізде. Дариға, сізге көңілді кештілей отырып, ақпаратыңызға алғысымызды білдіреміз. Бізбен тікелей байланысты әріптесім Дариға Ташенова болды.